тағы бір жас өнерпаз үшін шоу-бизнестің шымылдығы түрілді. Поп жанрындағы әндерді айтатын жігіттің есімі де қызық. Бірақ әншінің бейнебаянына Ресейдің айтулы актрисасы түскен. Толығырақ тілші әңгімелейді. Қазақ эстрадасына Хан есімді жаңа әнші келді. Хан Бүркенші есімді 5 айда 9 ән жаздырып, бір бейнебаянын Ресейде таспалап қайтқан. Ән баянына түскен бойжеткен әйгілі шетелдік ТНТ телеарнасының жарық жұлдызы екенін жасырмады. Жақында ғана Мәскеу қаласына барып, бір бейнебаян түсіріп келдік. Басты рөлдерде сомдаған «Новая общага универ» деген сериал танымал Мәскеу қаласында. Және де қазіргі премьерасы болып жатқан «Гоголь» атты кинонда басты рөлде түсіп тұрған Юлия Франс атты актриса қыз сол менің бейнебаянына түсіп, сол жерде қатысты. Мәскеуліктер бізге оларды жақсы қолдау болып жатыр, және тек қана Мәскеу емес, басқа да қалаларды бағындырып, және де қазақ өнерін, қазақ тілдегі әндерді дамытам деген ойдамын. Жалындаған жігіттің жоспары да жүйелі. Осыған дейін актер Асылхан Төлеп сондаған отандық «Көкпар» фильмінің саундтрегін орындап үлгерген. Болашақта қазақ өнерін барша алыс жақын жерлерге танытсам деп отыр. Асылхан Төлеп өзіміздің ағамыз болып келеді, бізге қолдау көрсетіп отыр. Сол киноға саундтрегін айтуының себебі сол кісі болып есептеледі. Сол кісіге рахметімізді айтамыз. Алдағы уақытта осы қазақ өнеріне жаңадан жаңа бақыт, жаңа дауыс алып келемін деген ойдамын. Соңғы жылдары елімізде әншілер жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтай қаптады. Саф өнердің шын мен кіл жанашырлары саусақпен санарлық болып қалды. Бірақ Хан есімімен келген әншімізге танымалдық тәжі бұйырам екен. Айдос Тұрған, Headliner.